Ал, тыңдаушылар, бүгінгі сабақта біз күдіктіден жауап алу ерекшелігін қарастырамыз. Жалпы жауап алудың өзі қазір сіздермен бірге міне криминалистикалық полигонда арнайы онлайн режимде көрсетіліп жатыр. Бізде шешіліп отырған сұрақтарды біз қарастырып кетуіміз керек. Бұл жерде негізгі мәселелер не? Күдіктінің іс-әрекетін талқылау, оның нақты қылмыс жасаған қайда апарғандығы, қайда ұрлаған затты. Аудармашыны қажет ететіндігі, немесе қажет етпейтіндігін анықтаймыз. Және фотоаппарат. Дайын ба? Сонымен біз оқиға болған жерге келдік. Оқиға болған келген бетте тергеуші ретінде өзіңіздің қандай әрекет жасайтыныңыз, тергеушінің рөлін көрсетіңіз осы жерде. Осы оқиға болған жерді қарау барысындағы нақты әрекеттеріңізді көрсетіп, куәгерлермен криминалист түсірін түсіріп осы жерге осы табылды. Қан іздерімен қарап танысыңыз, хаттама алып отырамыз. Хаттама қол қойғанбыз. Қылмыскердің кірген егер несі есік болатын болса, есікті жерге кілтпен ашылса, немесе басқа да құралдар қолданылса, сол есіктің міндетті түрде суреттеп кетеміз. Ол жерден жасалған. Содан ары қарай кірген бетте коридорға байланысты қаншалықты көлемі, ені, содан ерекше қарайтын мәселелер бұл жерде қылмыскердің нақты жасаған әрекеті егер шкафтан зат ұрланатын болса, шкафты жақсылап білері бар. Ұрланған заттың суреті бар ма? Жәбірленушінің мысалы, солардың барлығын біз қарап, сол жерде анықтап кетуіміз керек. Сонымен қатар оқиға болған жерді қарау